Құрметті қазақ елі, қазақтың қайсар ұлы, оған белсендісі Еркін Қазиевке қолдау керек. 4 қаңтар күні Жангөзен халқын қолдап көшеге шыққаны үшін үстінен қылмыстық іс қозғалып, қамауға алынды. Деп қамап қана қоймай, ол ойын бейбір шерулерге шығып айта білді. Сол өз ойы үшін құдаланып келе жатқанына 5 жыл. Жер асты үсті байлығы халықтың игілігіне жұмсалып, әлемнің озық елдерімен тереземіз тең болса деген арманы үшін полиция қызметкерлеріне күш көрсетті деген жаламен және екінші рет экстремистік ұйымға қатысты деген іспен қамауға алынып отыр. Біз Еуроодақтан ақш мемлекеттік департаментінен, Ұлыбритания мен Канада мемлекеттерінен Еркін Қазиевті заңсыз қудалау жатқандарға 50 санкция салуын сұраймыз. Өзімізге келіп отырған Еурокеңестің төрағасы Шарль Мишельдің назарында Қазақстанда адам құқықтары бөлісуіміздің тапталып жатқанына жіті назар аударуын сұраймыз. Адам құқықтарын таптаған, тирандар басқарған елмен жасалған кез келген экономикалық келісім шарттар Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқықтары жөніндегі декларациясын аяқ асты ету деп есептейміз. Елім деген еркінге бостандық! Бостандық! Бостандық!